ал бірінші мамырдан бастап елімізде жаңа ипотекалық бағдарлама іске қосылады бұл туралы өнеркәсіп және құрылыс министрі қана шарлапаев үкімет отырысында айтты тұрғын үй бағдарламасын жүзеге асыруға отбасы банкімен бірлесіп үш миллиард теңге бөлінбек халықтың әлеуметтік осал топтары үшін мөлшерлеме жеті пайыздан аспайды бағдарламаның барлық шарттары бірінші мамырда жарияланбақ жоспар бойынша бірінші кезекте 12000 мұқтаж отбасы баспанамен қамтылады